Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы JavaScript тілі, JavaScript негіздері. JavaScript тілі бұл негізінен скриптік тіл, объектіге бағытталған тіл, динамикалық типтелген тіл, бірінші класта функциялар, объекттер. Исмалы скрипт стандартын жүзеге асыру болып табылады. JavaScript тілі. Тарихына тоқталып өтсек, бұл JavaScript тілі 1995 жылы пайда болған кезде оның аты басқаша LiveScript деп аталды. Ең алғашқыда тіл Mocha деп аталды. Бірақ ол кезде Java тілі өте танымал болды. Және маркетологтар ұқсас атау жаңа тілді аса танымал қылады деп шешті. Сөйтіп JavaScript деп атады. JavaScript басында бұл веб-беттерді жанды қылу үшін жасалды. Жанды қылу, яғни тірілту үшін, деп айтамыз. Негізінен JavaScript мақсаты бұл интерактивтілік. Құжатты жүктегеннен кейін оның өзгерісі, қолданушымен енгізілген мәліметті тексеру, диалог терезе мен хабарламаларды бейнелеу. JavaScript тек қана браузерде орындалмайды, кез келген жерде орындалады, тек арнайы программа интерпретатор болса болғаны. Интерпретатор деп отырғанымыз скриптің орындалу процесі, интерпретация деп аталады. Қазіргі заманғы интерпретаторлар орындалу алдында JavaScript-ті машиналық кодқа түрлендіреді, тиімділей, содан кейін орындалады. Тіпті орындалу кезінде тиімділеуге тырысады. Сондықтан JavaScript өте тез орындалатын тіл. Енді негізгі ұғымдарына тоқталып өтсек, JavaScript-те негізі скриптерді қою үшін скрипт тегі қолданылады. Біріншіден script language, JavaScript, одан кейін тег, ой, код жазылады. Сосын скрипт тегін жабамыз. Language деп отырғанымыз бұл жерде тілді білдіреді. Екінші тәсілі скриптті шақырамыз. Script.js деген файлды HTML кодқа шақырамыз. Script.js деп шақырумен HTML кодқа шақырамыз. Мынау не? Негізінен скриптер мына хиттің ішінде, хит құрылымының ішінде болады. JavaScript тілінің негізгі құрылымы осы хиттің ішінде беріледі. Мінекей скрипт, language, JavaScript функциялар. Одан кейін әрмен қарай бодидің ішінде бұл функцияларды шақырамыз. Негізінен бұл тіл C-ге ұқсас тіл. Және де бұл HTML-ге қараған регистрге тәуелді тіл болады. JavaScript объектіге бағытталған тіл. Бұндағы негізгі түсініктер объект, қасиет, метод, яғни әдіс, оқиға. Осындай ұғымдар бар. Объект деп отырғанымыз. Объектілі модель аймағында браузермен ұсынылатын оқиғалар, әдістер және қасиеттер жиынтығы. Қасиет деп отырғанымыз объект аймағындағы мәнін немесе жаңа мәнді алу үшін қолданылатын айнымалы. Метод әдіс деп отырғанымыз бұл қандай да бір әрекетті объектімен орындайтын функция. Ал оқиға дегеніміз бұл қолданушының қандай да бір әрекеті. Не осындай негізгі ұғымдар қолданылады JavaScript-те. Объект, қасиет, әдіс, метод немесе оқиға. JavaScript-те қолданылатын мәліметтер типтері бұл number деген тип, сан, string, жол, яғни қатар, қатарлық, boolean логикалық тип, мәні true немесе false болатын, null деген арнайы мәні бар тип, мәні белгісіз. Undefined арнайы мәні меншіктелмеген тип, және соңғы object, object объектісі, оның ішіне массив те кіреді. Сонымен 5 примитивті типтер, және плюс объектілер. Осындай типтер кездеседі JavaScript-те. 5 примитивті типіміз мен жаңата өттік, number, string, boolean, null, undefined, және соңғысы бұл объект деген объект.
Number саны JavaScript-те барлық сандар өзгермелі нүктемен беріледі. Бұнда бүтін литералдар, нақты литералдар болып бөлінеді. String қатары 16 бит мәндер тізбегі әдетте Unicode таңбалары, бұлар символдар нумерациясы 0-ден басталады. Қатарлар, символдар бір немесе қостық нақшыға алынып жазылады. Қатарлар литералдар мысалы hello and one. Яғни екі жолға, екі қатарға жазылады. Айнымалылар, айнымалыны қабарлау бірінші жолда бар месседж. Айнымаларды қабарлау, содан кейін айнымаларды жол, айнымаларға жолды сақтау месседж. Мәлім береміз, иә. Жаңа синтаксис, лет месседж, айнымалыны қабарлау. Айнымалы атаудан және оған жадыдан бөлінетін орыннан тұрады. Объекттер, объекттердің жазуы, яғни фигуралы жақшаларға алып жазамыз объекттерді. Ассоциативті массив, жаңа айттық, иә, массив осы объекттің ішіне кіреді деп. Кез келген мәліметтерді сақтауға арналған құрылым. Жалпы JavaScript-те барлығы объекттер болып саналады. Осымен дәрісіміз аяқталды. JavaScript негіздері бойынша назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.